Қайрат құрметті студенттер, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі, Қарағанды техникалық университеті, алтын бақ инженерия модульдік білім беру бағдарламасы бойынша металлургия мамандығы студенттері үшін магистрлік факультеті нанотехнологиялар және металлургия бөлімі құю өндірісінде қалдықтарды қайта өңдеу пәні бойынша слайдтар авторы техника ғылымының магистрі аға оқытушы Bugün bizdeki dersin kahramı, bir öncesindeki ithal miskinlerin kalıpları. Dersin resmanı gelmesi, barış takracayla kırsbe, ondan gibi mikro kimdir, orjani kosu şıkkakları, legiz bölümümüzü parastanız, kin orunları, mağazda mineralları, kinde tümdürü, mineralda şıkkakların ongir teknolojisi, экономикада оқылғаны және технологияның құқықтар сондай ақ дәрісті келіп ең соңында тоқтаймыз. Қазақстанның пайдалы қазбаларының жіктелуі жалпы мұнай мен газ, көмір кені, қара металл, сүті металл, сирек металдар, асыл металдар, бейметалл кендері, жерасты су кендері деп осы бірнеше топтарға жіктелініп алынады. Бейметалл кендері құрамынан металдар өндірілмейтін, табиғаты мен сипаты жағынан сан түрлі пайдалы қазба түрлерінің үлкен тобы. Бейметалл кен байлықтарының барланған және әлеуметтік қоры мол. Республика аумағында бейкентасты шикізаттардың 2000-ден аса барланған кен орындары бар. Оның 1200-нен құрылыс материалдарының кен орындары. Республикада шипалы балшықтың 30-дан астам кен орны тіркелген. Олардың көпшілігі Қазақстанның батысы мен солтүстігінде орналасқан. Металл емес кендері, мені көріп тұрсыздар өздеріңіз, бірнеше топтарға бөлінген. Ең бірінші бор рудасы, боксит, фосфорит, апатит, графит, асбест, уралит деп бірнеше топтарға бөлінгенін көруіңізге болады. Бор рудасы. Бор деген аттың өзі арабтың борақ деген сөзінен туындаған. Ол ақ түсті, сәттілік қасиеті бар кристалды затқа ұқсайды. Ферсманның дерегі бойынша бор жер қыртысындағы мөлшері жағынан 22-ші орында, салмақты құрамы жағынан 27-ші орындағы элементке жатады. Міне назарларыңызда бордың сұлбасы бейнеленген сурет кескін келбеті көрсетілген, осыны зер салып қарап шықсаңыздар да болады. Жалпы білесіздер жер қыртысындағы сан мыңдаған әртүрлі минералдар, олардың ішінде кендік деп жаңа айттық бөлінетін топтарға да ажыратып алдық. Осылардың әрқайсысын біздер біліп ажыратуымыз қажет. Келесі біздегі фосфор. Міне фосфордың да кескін келбеті көрсетілген сурет бейнеленген. Фосфор жер қыртысында әжептәуір мөлшерде болады. Бірақ өте тотыққыш болғандықтан дербес күйінде кездеспейді. Табиғатта фосфор тау жыныстары мен минералдарда қосылыс түрінде кездеседі. Мысалы, фосфорит және апатитке кальций фосфаты кальций 3O4-2 дәрежесі түрінде болады. Фосфорит әр жерлерде кен түрінде кездеседі. Ал енді құрметті студенттер, сіздер фосфор жайлы видеоматериалға назар салып, соны қарауларыңызды сұраймын.
Құрметті студенттер, мына жаңа назарларыңызға ұсынылды, фосфор жайлы оны қолдану аясы деген сияқты. Енді біз сәрмен қара жалғастыра, тағы да қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Қазақстандағы ірі кен орындары. Апатит пен фосфорит кен орындары екі алып орналасқан. Қаратау және Мұғалжар, Қаратау алыбының ең ірі кен орындары Жаңатас, Шолақтау, Ақсай, Көксу, Түйесай, Көжон, Үшбас, Мұғалжар алыбының кен орындары Шегесай, Богданов, Көктөбе, Алға. Ал біздегі келесі бор кені Индер, Бозшакөл, Зырян, Успен, Кезқызған және Қоңырат. Осы кен орындарында бор кенінің мол қоры бар екені. Таза график Семейдің Аягөз мен Кезқызғанның Болтау өңірінде орналасқан. Ал мәрмәр тас Таскөл Шығыс Қазақстан өңіріндегі Алтын мен аймақтарында орналасқан. Күкірт кен орындары Майқайың, Алтай, Жоңғар алатауы, Тұзды Павлодар. Ал фюарит Бадам, Тасқайнар, Қазабелдеу кен орындарында. Сондай ақ кварциттер Ерейментау, Тектұрмас, Мұғалжар, Осакаровка аймақтарында мол қоры бар екені. Яғни біздің мол сіздердің назарларыңызға ұсынып отырғанымыз егеменді еліміздегі ірі кен орындары. Осылар да сіздер білу керексіздер. Әрмен қарай жалғастыратын болсақ. Міне назарларыңызға жаңағы Қазақстанның географиялық картасындағы пайдалы қазалардың орналасуы көрсетілген. Яғни жоғарыдағы жаңағы шартты белгілер арқылы аталып өткен кен орындарды өздеріңіз қарап шығуларыңызға болады. Бұнда жаңағы тас көмір, сондай ақ мұнай, табиғи газдар батыс өңірдегі темір, марганец, хромий, никель, Қазақстанның қай территориясының қай аймағына алсақ та пайдалы қазаның мол қоры бар екені аян. Яғни қандай кен орындары жаңа өткен міне бақанас дедік, мойынқұм дедік, әртүрлі кен орындары сондай орталықтағы барлығын жаңағы назар салып қарап шықсаңыздар да болады. Сонда мыс рудасы, полиметалл, алтын, сьюда, асбест дейді кез келгені болсын, осыларды назар салуларыңызға болады. Одан кейінгі минералды суларының радонды, кремний су, көпсутекті міне осы жаңағы орталық өңірде Павлодар өңірлерінен кремний су, темірлі ыстық сулар, күкіртті сутекті су осыларды көріп назар салып шығып қарап шықсаңыздар болады. Бор кенінің минералдары. Олар біздерде оттексіз қосылыстары және оттекті қосылыстары болып екіге ажыратылады. Ең келесі оттексіз қосылыстар ферручит, натрий, барий, ферруктор, авагадрит формуласы бейнеленген. Осыларды жақсылап зер салып қарап шықсаңыздар болады. Оттекті қосылыстар метаборит, H2O2, сацалин H3O3, диамагнит, литий-барий 4O7. Келесі біздегі аминит, бора, кернит бірнеше, яғни бор кенінің жаңағы оттексіз оттекті қосылыстары, сондай ақ төменде жаңағы кескін сұлбалары көрсетілген тангурит, даталит, кальцит деген сияқты осы бор кенінің бұл біздегі минералдары болып табылады. Келесі бізде фосфор қосылыстарының түрлері көрсетілген. Мұнда да кескін сұлбалар көрсетілген бірнеше қосылыстары, яғни жаңа айтып өттік, бірнеше минерал топтарға бөлінеді деген фосфорит, апатит, торапатит, гидро, оксапатит, англиганит, моноцит деген сияқты бірнеше фосфор қосылыстарының түрлерін біздер осы кескіндерін, осы сұлбаларын көрулерімізге болады. Так, сәрмен қарай біздер жалғастыратын болсақ, бор шикізатын өңдейтін ураэкстері. Міне бірнеше схемасы көрсетілген. Қалай алу жолдары, күкірт қышқылдар, азот қышқылдар, азот күкірт қышқылдар, тұз қышқылдар деген әдістері, сондай ақ флотациялық әдістері, ливарантты, сілтілік термиялық, фосфор қышқылдар және классификациялары, яғни қысымның жоғары температурада қолдану арқылы, спиртті қолдану, уды қолдану арқылы айдау әдістері біздер көрулерімізге болады.
құрметті студенттер, біздер жаңа бор минералдар деп айтып отырмыз, олардың түрлері деп айтып отырмыз. Енді қысқаша бір қызық ақпараттармен сіздермен бөліскім отырып, мына бор жердің адам ағзасына пайдасы мен зияны деп осы бір назар салып қарай кетсеңіздер, осы видеоға назар салыңыздар. Құрметті студенттер, өте жақсы бір ақпаратпен қарап шықтыңыздар. Енді әрмен қарай біздер лекциямызды жалғастырамыз. Құрметті студенттер, фосфор кендерін байыту әдістерін әрмен қарай жалғастырайық. Қазіргі кезде фосфорит кендерін байытудың кең таралған үш түрі бар. Бұл біздегі бірінші флотация әдісі, екінші сұрыптау әдісі, үшінші күйдіру әдісі. Флотация әдісі деген флотация ұсақ бөлшектерден тұратын қатты фазаның компоненттерін бір-бірінен бөліп немесе сұйық фазадағы қатты бөлшектерді бөліп алу әдісі. Флотация әдісі минерал түйіршіктерінің сулануының әр түрлігіне негізделген. Егер беті нашар суланатын минерал түйіршігі су ішінде ауа көпіршігімен соқтығысса, ол оған жабысады да су бетіне қалқып шығады. Ал жақсы суланатын түйіршіктер ауа көпіршігінде жабыспайды да су ішінде қалып қояды. Қолданылуы. Фосфордың жартысындағы жуығы қазіргі кезде синтетикалық шоғыршақтар жасауға қолданылады. Фосфор көп мөлшерде шарпы өндірісінде қолданылады. Ақ фосфор жанғанда будақ-будақ қалың қабатты ақ түтін фосфор түзіледі. Сондықтан оны түтін шымылдығын жасау үшін снаряд бомбаларға салады. Осыны көп естігенде шығарсыздар, ақ фосфорды қолдану мына көбіне жаңағы снарядтар үшін қолдану керек екен. Зиянкеш әдістерге қарсы дәрі жасауға фосфор органикалық препараттар синтезінде де қолданады. Мұны да сіздер естіп келушісіздер, осы жаңағы зиянкеш жәндіктерге осы фосфорды қолдану үшін. Фосфордан едәуір мөлшерде зиянды жәндіктерді жою үшін пайдаланатын әртүрлі фосфор органикалық препараттар өндірісіне жұмсалады. Фосфорды оттекті қосылыстар, фосфор қышқылы және оның сұздарды алуда кеңінен қолданады. Әрмен қарай бор минералдары қолдану химия өнеркәсібінде әшекей бұйымдарда қолданылады. Оның қосылыстарын терезе өнеркәсібінде беріктілігі қатты минерал ретінде линолеум пленка жасауда кеңінен қолданылады. Оның таныс қолданыста мақталарды балқытып қосу үшін осы фосфордың да көп мөлшері қолданады. Баритті медицинада емдік қасиеті фосфор ретінде қолданады. Барит минералды сұздарын ауыл шаруашылығында зиянды жәндіктерге кең мөлшерде қолдану үстінде.
әрмен қарай жалғастыратын болсақ, біздегі жаңа экономикасы бөліміне де келіп жеттік. Онда фосфориттердің экономикадағы орны, Қазақстан Республикасы фосфоритті заттардың қоры бойынша бүкіл жаһандық қордың 90% құрайтын алғашқы 10 елдің қатарына кіреді екен. Кеніштердің ауқымы алғашқы бірліктерден бастап 20-40 шақырымға дейін созылады. Кейбірі бізге мәлім кеніштердің кен қабаттары жердің үстіңгі жарық түсетін беттеріне дейін көтеріліп жатады. Бұл оларды бастапқы кезде ашық әдіспен аршып алуға мүмкіндік береді. Экономикадағы дамытуға үлесін тигізу барысында. Бор рудаларының экономикасы. Борланған бор қорының жалпы саны 72,16 миллион тонна екен. Мына қарасаңыздар, мына Турцияда 36,2% мөлшері, оңтүстік Америкада 9,1%, ал Америка Құрама Штаттарында 18,1% осы бор рудаларын алып жатыр екен. Техногенді қалдықтар. Кез келген кен орны табиғатқа өте көп зиян келтіреді. Кез келген металлургиялық кәсіпорындар болсын, кез келген осы өндіріс орындары болсын, кез келген кен орындары, яғни өңдеп алғаннан кейінгі осы орны толмас үлкен жаңағы зиян келтіру барысында. Рудалардың техногенді қалдықтары жер бетінің көптеген аумақтарын қамтып, топырақ коррозиясына келіп шығады. Сонымен бірге тұрғылықты жерлерді ауаны жер қабаттарын жалпы келгенде биосфераны қазіргі таңда ластау барысында. Мына назарларыңызда жаңағы жер қыртысы, жер бедерінің ландшафтары көрсетілген, яғни осы техногенді қалдықтардың қалай пайда болып жатқаны, қалай қазіргі таңда экологияның ластанып жатқаны осы бір суреттергенде кесте сұлбаларында көруіңізге және сіздер күнделікті осы көру барысында сіздер. Еліміздің аумағымызда 28,15,420 тонна өндірістік қалдықтар жиналған. Көрінсе ма, өте кең мөлшерлер. 2013 жылғы кәсіпорындарда 999,675 миллион тонна қалдықтар пайда болған. Олардың ішінде қайта өңделгені, қайта пайдаланғаны және кәдеге жаратылғаны 166,93 миллион тонна. Өндірістік қалдықтардың негізгі пайда болу көзі тау-кен металлургия, мұнай газ өндіруші, жылыту энергетикалық салалары болып табылады. Өндірістік қалдықтардың көлемі жыл сайын артып келеді. 2014 жылдың соңында республиканың кәсіпорындарында 9,7 миллиард тонна қауіпті қалдықтар жиналған. Олардың ішінде қызылы 94,5 миллиард тонна, ян тармағы 1,9 миллиард тонна, жасыл тізімде 7,8 миллиард тонна қалдықтар жиналып қалған екен. Енді қорыта келсек, металл емес пайдалы қазбаларды зерттегенде маңызды құрамындағы пайдалы компоненттер мөлшерін анықтау ғана емес, бастысы өңдеу технологиясы мен ақырғы өнімнің сапасына әсер ететін техникалық және ескертілген қасиеттерін анықтау. Металл пайдалы қазбалар көбінесе көп мақсатта пайдаланатын шикізат болып табылады. Келесі студенттердің өзіндік жұмыс тапсырмалары көрсетілген. Осы тапсырмалар бойынша жұмыс жасау керексіздер, яғни кен орындарды зерттеу, маңызды минералдарды зерделеу, кен өндіру жолдарын қарау, минералды шикізат қорының технологиясы, экономикадағы орнын есептеу, техногендік қалдықтарға шолу жасау, сондай ақ химикалық кендер жаңа айтып өткен бор және қосылыс шикізаттарын анықтау бойынша кең көлемді ақпарат алып, қарап өздеріңіз толықтырып, осы ақпараттармен бөлісіп шықсаңыздар болады. Осымен біздің дәріс аяқталды. Мұнда қолданылған әдебиеттер көрсетілген, осы әдебиеттердің ішінде ақпараттармен кең көлемді танысып шығуларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет.